Бәріне сәлем. Сендермен бірге тағы да мен Бақытжанова Әйгерім. Бүгінгі видеода мен корейский макияжды жасап көрсететін боламын. Енді тырысып көрем. По крайней мере, корейский макияж өте нежный вообще. Біздің жасайтын немесе европейский макияждарға қарама-қайшы. Baby face, соны жақсы көреді бәріміз білетіндей. Енді көп сөзбай кірісейік. Кореялықтар кішкентай баладан қартқа дейін барлығы SPF крем қолданады. Сол үшін біз де, конечно, бірінші SPF-тен бастаймыз. SPF бұл негізі күн сәулесі бетке өте зиян. Ол әртүрлі пигментацияларды, сепкілдің шығуына әсерін тигізеді. Және күннің сәулесі тез қартаюға алып келеді. SPF крем осының бәрінің алдын алады. Сол үшін постоянно жағып жүреміз. Қыс болсын, жаз болсын. Бұл SPF крем сіңгенше енді мен қасымды бояп аламын. Кореялықтардың қасы максимально натуральный болады. Яғни четко контур ондай емес. Татуаж ондайды мен кореялықтарды мүлде кездестірмедім. Сол себепті қазір тырысып көремін. Ұқсатуға. В целом нормально. Және, конечно, біз гель для бровей қолданамыз. Жалпы бұл гельді мен өзім қолданғанды жақсы көремін. Ол қаста формасын, краскасын ұстап тұрады. Біз қасымызды бояп боламын дегенше SPF кремімізде сіңіп қалды. Одан кейін мен мынадай сыворотка жағамын. Тональный крем максимально тегіс бетте жату үшін осындай сыворотка қолданамын. Ол біздің бетімізде клеткаларды тональный кремнен қорғайды. Егер сіздерде бұлар SPF сыворотка болмаса, кез келген кремді қолдансаңыздар болады. Увлажняющий крем немесе дневной крем. Және бұл сыворотканың бір жақсы, ол өте теңіз сіңеді. Енді келесі кезекте бетімізді дайындап болғаннан кейін тональныйге өтеміз. Менде тональный Эйвеннен. Уже тональный крем жаққаннан кейін кішкене адамға ұқсап қалдық. Ендігі кезекте бізде консилер. Жалпы кореялықтардың беттері максимально аппақ болады. Консилерді аямай жағамыз. Біз консилерді жағып алдық. Енді контурингке өтеміз. Саңыздар, корейский макияжда контуринг қатты болмайды. Яғни қатты біз сияқты скул оны шығармайды. Олардың беттері максимально baby face болып тұрады. Ешқандай скулы шығып тұрмайды. Сол үшін кішкене ғана жағамыз, қатты емес. Жағымызды кішірейту үшін бетімізді кішкене жағамыз. Және маңдайға. Бірақ бетті скулын шығармағанмен олар мұрынға контуринг жасауды өлтіреді. Сол үшін біз де өлтіріп жіберейік. Мен мына қас пен мұрынның байланысқан жерінен төмен қарай жүргіземін, мұрынның ұшына дейін. Содан соң алдына былай кішкене ғана істеймін. Бірақ енді обязательно емес, менікіндей қылып жасау. Әр адамның мұрнының формасы әртүрлі. Соған қарай өздерің ыңғайластырасыңдар. Бетін контурировать еткен кисточкамен көзімнің үстінде кішкене жағып жіберемін. Келесі румяна. Корейский макияжда румяна өте кең қолданылады. Де өзі перская румяна жоқ, сол себепті тендікін қолданамын. Келесі бізде хайлайтер. Хайлайтерді мен қолыммен мұрнымның ұшына және мұрнымның горбинкасына жағамын. Еріннің үстіне кішкене, иекке және бетке аз мөлшерде, қатты емес. Келесі енді біз көзге өтеміз. Көз бұл ең маңызды жері, яғни тен жағу. Корейский макияжда тенде өте нейтральный оттенктарды қолданады. Бұл себепті ең бірінші мен мына бір өте ашық коричневый цветтен қолданамын. Оны
белгілі бір границаны сақтап отырмай шығара берсе болады, себебі бұл почти термен ұқсас цвет. Одан соң былай қоюланып градиент болып кете береді. Мен жақсы растушевывать етілуі үшін қолыммен, саусағыммен жасаймын. Үшінші, қоюлау қоңыр түсті кішкене жағамыз. Корейский макияжда көздің астында, қалай айтады? В общем, көздің астына да века шығарады. Мен енді оны шығарып көрмегем, қазір бірақ тырысып көремін. Көзімізді сәл былай напрягать етсек, астынан өзі шығады былай. Короче, соны бояп қоя салдым. Енді сол бояған жерге хайлайтер жағамыз. Менде міне білмеймін, ұқсады ма, ұқсамады ма, бірақ мен барынша тырысып көрдім. Так что не осуждайте. Енді көзімнің сыртқы угологына астыңғы қоңыр түспен кішкене шығарып бояймын. Кішкене қоюлау қоңыр түсті алып, ең шеткі астыңғы угологын бояймыз. Кішкене ғана. Одан соң жаңағы бетіме румяна жаққан персиковый цветпен көзімнің үстіне кішкене бояп жіберемін. Себебі оларда менің көруім бойынша көпшілігінде персиковый цветі өте көп қолданады. Кірпікті міндетті түрде қайырамыз. Мен обычно негізі кірпіктің астына база жағатын, бірақ ол слишком қою болып кетеді деп шештім корейский макияж үшін. Сол үшін тек туштың өзімен бояймын. Кірпікті бітірдім. Мен өзі көптен бері бір инстаграмнан көрген лайфхакты сынап көргім келіп жүрген. Қазір сәті түсіп тұрған сияқты. Ол үшін қазір келем. Ол үшін бізге пинцет және туш керек. Туштың басына былай пинцетті мынадай қылып аламыз, міне. Одан кейін астыңғы кірпікті осы пинцетпен бояп шығамыз. Менде негізі астында кірпік өте кішкентай. Сол үшін білмеймін, қазір менің кірпіктеріме әсер етеді ме, етпейді ме? Боже, қорқынышты екен. Вообще, маған бұл лайфхак ұнамады. Может, астыңғы кірпік ұзындарға болатын шығар. Бірақ маған аса қатты жұмыс істемейді, сол үшін екінші кезде істегім келіп тұрған жоқ. Просто жай ғана былай бояй саламын. Келесі бізде стрелка сызамыз. Стрелканы қатты қылып сызбайды. Көріп тұрсаңыздар, көздің жалғасы сияқты болып тұрады оларда. Не осылай. Екінші көзіме де сыздым. Енді көзіміз болды дайын. Енді ерін. Ерін бұл корейский макияждағы ең басты штрихтардың бірі. Мен оған мынадай матовый помадамен және тинтті қолданатын боламын. Оларда корейский еріндерде білсеңіз, қарасаңыз, корейский макияждарда контур вообще четко болып тұрмайды. Өте милый ерін болады. Маған негізі ұнайды өзіме. Ішкі жағына былай матовый помаданы жағып шығамын. Содан соң оны қолыммен растушевывать етемін. Матовый помаданы жағып болдым. Келесі бізде тинтті ішіне жағамыз еріннің. Дейміз. Осымен менің видеом өз аяғына жетті. Көріп тамашалағаныңыз үшін рахмет. Подписываться ет, лайк бас, комментарий жазуды ұмытпа. Осылай менің каналым тезірек дамуына көмектесесің. Келесі кездескенше сау бол.